Ақтөбеде қой жүнінен құрылыс материалын жасайтын зауыт салынады. Әр жерде тау болып үйілген шикізатты пайдаға асыру керек. Жүнге сұраныстың жоқтығынан кей шаруалар өртеп жүруге мәжбүр. Жаңа өндіріс ашылса, шопандардың табысы да артады. Тақырыпты тілшіміз толықтырады. Талғат Нұржігітовтің отарында 800-ге жуық қой бар. Барлығы биязы жүнді Меринос тұқымынан. Болашақта мал басын 2000-нан асыруды көздейді, бірақ кәсіпкер етті түлікке көшуді ойлап отыр. Себебі жыл сайын қырқылатын жүнді өртегеннен басқа амал жоқ дейді. Бір қойдың 40-ына 800 теңгеден 1000 теңгесін төлейміз. Қалдайтын мекемелер болса, біз дұрыс жүн мен қойдың терісін әзірлеп оларға сатуға. Шерсть – это самый идеальный материал для использования в качестве теплоизоляционных материалов. Он натуральный, у него хорошая гигроскопичность, то есть он имеет свойство притягивать влагу, оставаясь сухим. Бұл құрылыс материалдары баспанамен өзге де ғимараттарда жылу сақтау үшін қолданылады. Жобаны жергілікті компания итальяндық инвесторлармен бірігіп жүзеге асырмақшы. Қазір кәсіпкерлер шаруа қожалықтарынан шикізат қабылдау жолдарын қарастырып отыр. Әрбір ауданда қабылдау пункттерін орналастыру жоспарланған. Айта кету керек, жыл сайын облыста 3,5 мың тонна қой жүні пайдаға аспай далада қалады. Проект предполагается у нас развиваться в три этапа, то есть... Жоба үш кезеңнен тұрады. Алғашқыда қой жүнінен жылу мен дыбыс оқшаулағыш плита шығарамыз. Кейіннен дайын өнінің бірнеше түріне көшуді ойлап отырмыз. Біздің құрылғылар жүннен бөлік зығыр сияқты өсімдік талшықтарын, тоқма өндірісі қалдықтары мен поролонды да қайта өңдеуге қауқарлы. Қазір құрылысқа дайындық басталып кеткен. Жалпы инвестиция көлемі 10 миллион евро шамасында. Жылына 2000 тонна дайын өнім шығарылады. Алғашқы тауар келер жылдың күзінде әзір болуы тиіс. Мемлекеттік қолдау жүнді тек алғаш қабылдау кезінде ғана салынған шығындарды ғана жауы керек болған. Терең өңдеуге жоқ еді. Ауыл шаруашылық министрлігіне өз тарапымыздан, әкімдік тарапынан ұсыныс жасадық. Жаңағы инвестиция салымдар кезіндегі бір бөлек шығынды осы жүнді терең өңдеу паспортын қосу туралы. Шаруалар үшін өңірде төрттілік терісінде өткізер орын жоқ. Сондықтан болашақта желатин шығаратын зауыт ашуда көзделіп отыр. Мансұр Есқожин, Айбек Даутов, Ақтөбе, Хабар 24.